Ассалаумағалейкум достар, бүгін осындай өте дәмді мейрамханадағы тағамды үй жағдайында қалай дайындау керегін көрсететін боламын. Видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіз, ұнаса лайк басып, пікір қалдырып өзіңізде сақтап алыңыз. Ең алдымен семга балығымызды маринадтап аламыз. Одан соң үстіне тұз саламыз, орегано дәмдеу үшін саламыз. Жарты лимонның суын сығамыз. Сұйық май құямыз. Паприка, яғни қызыл тәтті бұрышын саламыз. Одан соң қара бұрыш саламыз. Видеода көрсетілгендей екі жағын аунатып маринадтап, бетін жауып 30 минутқа қойып қоямыз. Пергамент қағаз жайылған табамызға балығымызды орналастырып 180 градуста 25-30 минут аралығында пісіріп аламыз. Ендігі кезек күрішімізді пісіреміз. Ыдысымызға май құйып қыздырып алып, үстіне күрішімізді салып пісіріп аламыз. Соусымызды дайындаймыз. Ыдысымызға сливкемізді құйып, оның үстіне петрушка дәмдеу үшін салып, 5-10 минут қойылғанша қайнатып аламыз. Піскен күрішіміздің үстіне замороженный көкөністерімізді салып араластырып қоямыз. Ал егер сізде замороженный көкөністер болмаса, бұл маңызды емес. Осындай етіп формасын шығарып, тарелкеге орналастырып, қасына піскен балығымызды салып, үстіне қайнап тұрған ыстық соусымызды құямыз. Өзіңіздің қалауыңыз бойынша әлейсіз, осымен тағамымыз дайын, ас болсын. Егер видео ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, өзіңізге сақтап алыңыз. Және де достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Сіздермен бірге болған Мейрамбек.